Осыдан бірнеше ай бұрын облыстық мемлекеттік сатып алу басқармасының басшысы ғалым Едігеевке қатысты қылмыстық іс қозғалған болатын, яғни ол кәсіпкерлерге қаржылық жобалар әперу үшін өз үлесін алып отырған деген күдікке ілінді. Бірақ бұл сотта дәлелденбей, ісі әдеп жөніндегі кеңеске жіберілген. Жиында жауапты сала жетекшісінің әрекетіне қандай шешім шығарылды? Расында мемлекеттік сатып алуды сатып алуға болғаны ма? Шу туғызған мәселе турасында тілшіміз тарқатады. Едігеевтің ісі бойынша қылмыстық тексеріс жұмыстары 7 ай бойы жүргізілген. Осы уақыт аралығында сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің жедел маманы басқарма басшысының сеніміне кіріп, оның астыртын әрекеттерін әшкерелемек болған. Басқарма басшысының осы нобайдағы бірнеше тұлғамен әңгімесі жазылып алынған. Онда ол мемлекеттік сатып алу конкурстарынан жеңімпаз ету үшін әр жобаның 2% қаражатын қалтаға басатынын анық айтады. Дегенмен нақты жемқорлық фактісі тіркелмегендіктен ісі сот өндірісінен қысқартылыпты. Бір қызығы, Едігеев заң талаптарын алға тарта отырып, менің ісім мұнда да қаралмауы керек деп қарсылық білдірді. Апелляциялық шағым берді, яғни соттың қарауы әлі толығымен аяқталған жоқ. Екіншіден, мен осы мемлекеттік істер агенттігінің Қызылорда облысы департаментінің бүгінгі іске қатысты қорытындысына әкімшілік процедуралық сотқа тағы да шағым берген, оған әлі соттың несі ұйғарымы, қаулысы, қандай да бір шешімі келмегендігі. Сондықтан мен сұраймын, бүгінгі іс қаралуға жатпайды, күн үлгері болып табылады. Ешқандай да күн үлгері емес, біз нақты заңның аясында жұмыс жасаймыз. Бізге кеше сіздің шағымыңыз түскен кезде біз тоқтаттық. Заң аясында менің арнайы бұйрығым шықты. Бүгін анда тағы хат келді. Қараусыз қалдырып тұрғалы. Бастартылған жөнінде. Жиында жауапты тұлға қанша қарсылық танытқанымен кеңес мүшелері тәртіптік істің нүктесін осы отырыста қоюды жөн деп тапты. Берілген стенограммада және видеороликтерде ол азаматтың сол мемлекет сатып алуға қатысатын кәсіпкерлермен кездесіп арнайы бір ақша сұрау мәселелері қамтыған, яғни бұл жеке мүддесін өзінің лауазым өкілеттігін пайдаланып пайдалану болып табылады. Сондықтан да қанағаттандыруға байланысты, сондықтан біз осы кеңесте қарап көпшілік дауыспен атқаратын лауазымнан босату түріндегі жазаны қолдану жөнінде шешім қабылдадық. Біз енді бұл ұсынысты облыс әкіміне береміз. Облыс әкімі шешім арнайы өкім қабылдағаннан кейін ол кісі жұмыстан босатылады. Әдеп кеңесінде сондай ақ Сырдария аудандық жер қатынастары бөлімі басшысының тәртіптік ісі қаралды. Жауапты сала жетекшісіне Ордабай ата шаруа қожалығының ұжымы шағым білдірген. Облысы кәсіпкерлік палатасы арқылы бірлесіп бизнес жоспарымызды дайындап, сол кісінің арнайы мамандарымен бірлесіп жеке қабылдауда болып, барлығын егжей-тегжейлі түсіндірдік. Ауданға барып бос жер учаскесін таптық, оның сызбасын алдық. Енді шынын айту керек, министерствадан, екі министерство бір комитеттен 5 ай жүріп келісім алып едік, енді 7 ай болды. Ауданнан келісім алмай отырмыз да. Осылайша бөлім басшысы барлық деңгейдегі комиссия мақұлдаған жобаны аудандық қоғамдық кеңестің келісімі жоқ деген желеумен кері қайтарған. Ал шаруашылық өкілі бұл талап тек сылтау ғана дейді. Өйткені жауапты тұлға ешқандай заңнамаларға сүйенбей кеңес келісімін әкелуді міндеттеген. Жиында сала жетекшісінің осы әрекеті ескеріліп, қызметіне толық сәйкес еместігі туралы ескерту берілді. Сол шаруа қожалықтың жер учаскесін алуға байланысты кедергілерге келіп отырған, яғни жер кодексінде көзделген мәселелер бойынша да қауымдастықтан, басқа да комиссиялар, қоғамдық кеңестен келісім алу керек деген уәжбен жаңағы солардың уәждерін алып бас тартқан негізсіз. Яғни жалпы кодексте көзделмеген негіздер бойынша. Сондықтан да бұл жерде мынау кәсіпкердің құқығы бұзылып отыр деп есептеп, аталған тұлғаға мемлекет қызметке кіргілтетін теріс қылық тұрғысынан қызметіне сәйкес емес туралы ескерту түріндегі жазаны қолдану жөнінде ұсыныс бердік. Кеңес отырысында мемлекеттік органдардың өткен жылғы тәртіптік талдау қорытындылары да сараланды. Сондай ақ Арал, Шиелі аудандарында осы бағытта атқарылған профилактикалық жұмыстар нәтижесі талқыланып, алдағы жоспарлар айқындалды. Елдес Әбділда, Шыңғыс Жұмаханов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.